Кімнің не істеп жатқанын суреттерден тап. Кімнің не істеп жатқанын суреттерден тап. Мақпал мен Шәріп серуендеп келеді. Мақпал мен Шәріп серуендеп келеді. Жақып пен Шарипа сурет салып жатыр. Жақып пен Шарипа сурет салып жатыр. Қайып пен Сақып жамал оқып отыр. Қайып пен Сақып жамал оқып отыр. Зейнеп пен Талап ойнап отыр. Зейнеп пен Талап ойнап отыр. Нәсіп пен Алпамыс билеп жатыр. Нәсіп пен Алпамыс билеп жатыр. Б, П. Арба, арпа. Омбы, омпы. Саба, сапа. Шабан, шапан. Тобан, топан. Күбі, күпі. Қап, қабы. Доп, добы. Көп, көбі. Топ, тобы. Тап, табу. Жап, жабу. Шап, шабу. Сеп, себу. Бүркіт, балапаны. Бүркіт, балапаны. Сапар аға құсбегі. Сапар аға құсбегі. Ол бүркіттің балапанын баптайды. Ол бүркіттің балапанын баптайды. Ол балапандарды сары ауыз, ақ үрпек, қара қанат, темір қанат деп атайды. Ол балапандарды Сары ауыз, ақ үрпек, қара қанат, темір қанат деп атайды. Қолға үйретілген балапан қолбала аталады. Қолға үйретілген балапан қолбала аталады. Сапар аға бүркіт балапанын ақ үрпек кезінен қолға үйретеді. Сапар аға бүркіт балапанын ақ үрпек кезінен қолға үйретеді. Бүркіт балапаны тез жетіледі. Бүркіт балапаны тез жетіледі. Ол жұмыртқаны жарып шыққан соң 3 айда ұша бастайды. Ол жұмыртқаны жарып шыққан соң 3 айда ұша бастайды. Құсбегілер бүркіт пен түлкі, қасқыр секілді аңдарды аулайды. Құсбегілер бүркіт пен түлкі, қасқыр секілді аңдарды аулайды. Шөп малдың қысқы азығы. Шөп малдың қысқы азығы. Жабал мен жапал ағайынды. Екеуі жазда шөп шабуға барды. Екеуі жазда шөп шабуға барды. Шөп төрт түлік малдың қысқы азығы. Шөп төрт түлік малдың қысқы азығы. Жабал шөпті орды. Жабал шөпті орды. Ал жапал орылған шөпті жиды. Ал жапал орылған шөпті жиды. Шалғынды даланың шөбі биыл бітті. бітік екен. Шалғынды даланың шөбі биыл бітік екен. Жабал мен Жапал шапқан шөптерін дестелеп жинады. Жабал мен Жапал шапқан шөптерін дестелеп жинады. Дестелеп жиған шөп тасып алуға ыңғайлы. Дестелеп жиған шөп тасып алуға ыңғайлы.